Ал ұлттық кітапханада Конституция Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі атта безендірілген кітап көрмесінің ашылуы және белгілі заңгер, академик, заң ғылымдарының докторы Сұлтан Сартаевпен кездесу өтті. Конституция күніне арналған кең ауқымды шарада Қазақстан халқының еркіндігін әйгілейтін құжаттың жазылу тарихы айтылды. Қазақстан заңгерлер одағының төрағасы, заң менің ғұмырым дейтін академик жеке өмірімен ата заң жайында ойларын жеткізді. Конституция күніне арналған көрмеге ұлттық кітапхана қорынан 100-ге жуық басылым қойылды. Онда Тәуке хан тұсында қабылданған 7 жарғы, қазақ халқының дәстүрлі әдеп-ғұрып заңдарының жинағы, мемлекет тарихы мен құқығы туралы әдебиеттер ұсынылды.